Қазақстан қызылшаға қарсы күресіп жатқанда әлемнің бірқатар елінде коронавирус пен тұмау тарап жатыр. Италия респираторлық аурулар мен COVID жұқтыру фактілерінің рекордтық деңгейге жеткенін мәлімдесе, Португалия тұмау эпидемиясын бастан кешіп жатқанын мойындады. Испания ауруханаларында маска тағу тағы міндеттелді. Ақштың бірнеше штатында тұрғындарға бетперде кию жүктелді. Қарт құрлықта коронавируспен тұмау тарап жатыр. Еуропадағы аурулардың алдын алу және бақылау орталығы тұрғындарға науқастанған жағдайда үйде қалуға кеңес берді. Аймақтық ұйым көпшілік жиналған жерлер мен денсаулық сақтау мекемелерінде маска тағу мәселесін қарастырып жатыр. Мәселен, Испанияның Каталония, Валенсия сияқты 5 провинциясының ауруханалары мен клиникаларына бетпердесіз кіруге тыйым салынған. Денсаулық сақтау министрлігі бұл ережені күллі ел аумағына енгізуі мүмкін. Ашық ауада маска тағып жүру міндетті емес. Ал қоғамдық көліктерде, басқа да қоғамдық орындарда міндетті түрде бетперде тағу керек. Осылайша өзімізді және өзгелерді вирустан қорғай аламыз. Коронавирус пен маусымдық аурулар әлемнің өзге бөліктерінде де өршіп, ақштың 4 штаты халықты маска тағуға міндеттеп отыр. Бұл ереже Нью-Йорк, Массачусетс, Иллинойс және Калифорния штаттарындағы медициналық мекемелерде енгізілді. Бір апта бұрынғы мәліметке сай, Құрама штаттарда 35 мың адам коронавирус жұқтырып, ауруханаға түскен. Бұл алдыңғы аптаға қарағанда 20% көп. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем елдерінде коронавирус жұқтыру оқиғалары мен респираторлық аурулардың көбеюіне алаңдаулы. Осыған байланысты ұйым адамдарды бетперде тағуға және ковидке қарсы екпе салуға үндеді. Бұған қоса аталған вирусты анықтайтын тест жасау және медициналық көмекке жүгіну туралы кеңес берді. Желтоқсанның соңында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлем бойынша коронавирус жұқтыру дерегі оның алдындағы айға қарағанда 52% өскенін мәлімдеген еді. Арай Төлегенқызы, Ботагөз Исланқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.